Облыстар ал орнасында жаңалықтар ақпараттық қызметі студияда Аслан Биахмет алдымен аңдатпа. Жақнарада өңірде 5G байланысы іске қосылады. Сапа қаншалықты жақсарат ал ауыл аймақтағы байланыс инфрақұрылымы жағдайы қашан оңалады? Бұл туралы мен Мадина Ер қызы тарқатам. Қала күні мерекелеу қарсаңда қазақстандық кәсіби суретшілер мен қолөнершілер өз туындыларын көрермен назарына ұсынды. Ашық аспан астындағы фестиваль туралы толығырақ Қарагөз Мақатованың сюжетінен. Төл өнерімізді төрге создыру тұрғысында туындаған түйткілдер шеберлерге шабыт беріп, өнерін насихаттау үшін не істелмек керек? Қолөнершілерге қандай қолдау қарастырылған? Жауабын сәлден соң білесіздер. Қостанай 5G-ге қосылады. Алтын мен Теле-2-нің екі станциясы орнатылды. Жыл соңына дейін олардың саны 11-ге жетпек. Сондай-ақ облыста 2026 жылға дейін барлық ауыл 4G мобильді интернетіне 100% қосылатын болады. Бұл туралы облыстық басқарма басшысы Азамат Кашиев мәлімдеді. Бүгін мәжіліс депутаттарымен өткен кездесуде радиофобия, репитер сынды мәселелер талқыланды. Облыс бойынша ауылдардағы нашар байланыс сапасының көрсеткіші 34%-ды құрайды. Оның ішінде 33 ауыл тіптен мақұрым отыр. Халайда 2026 жылы барлық елді мекен 100% интернет желісіне қосылады деп мәлімдеді облыстық басқарма. Алдағы 3 жылда Билайн компаниясымен серіктестік арқылы 4G базалық станциялардың құрылысы басталмақ. Жергілікті облыстық әкімдік инфрақұрылым салса, компания станциялардың өзін тұрғызады. Нәтижесінде 174 ауыл сапалы интернетке қол жеткізеді. Ал Қостанай қаласында 5G жақын арада іске қосылады. Екі антенна құрылғысы Altel, Tele2 бүгінде орнатылды, жыл соңына дейін тағы 11 бой көтереді. Алайда тұрғындар 4G-дің өзі әлсіз деп отыр. Қаланың өзінде тұрып осылай байланыс іздеуге мәжбүрміз дейді жаңа шағын аудан тұрғындары. Әсіресе артымда тұрған юбилейный шағын ауданда байланыс тіптен нашар. Ал операторлар болса, бұған ғимараттардың бір-біріне тығыз орналасуы да себеп дейді. Плотная застройка, микрорайонах очень плотная. Қалада кей шағын аудандардағы үйлер бір-біріне тым жақын орналасқан. Облыс әкіміне Западный шағын ауданын мысал ретінде көрсеттік. Үйлер тығыз, балабақша, мектеп бар, 4 станция бар, бірақ сигналдың өтуі қиындық туғызады. Ал ауылды жерлерде интернет сапасының нашар болуының тағы бір себебі репитерлер, яғни тұрғындар өз үйінде желіні жақсартқан сайын көршісіндікі нашарлайды. Басқарма өңірге арнайы сапармен келген мәжіліс депутатынан заң тұрғысынан осы мәселені шешіп беруді сұрады. Алайда Екатерина Смышляева лицензиялап рұқсатнама берудің өзі бұл мәселені толық шешпейді дейді. У нас жители при наличии интернета жалуются на его. Бізде халық интернет бола тұра шағымданады, яғни басқа операторлардың антеннасын қою талап етеді. Алайда 200-250 адам тұратын ауылдарда бірден 3 оператор жұмыс істей алмайды. Бұл тиімсіз. Ауыл әкімдері түсіндіру жұмыстарымен айналысуы керек. Сондай-ақ депутат түзету орындарындағы байланыс сигналын бұғаттайтын құрылғылардың тұрғындарға кедергі келтірмеу мәселесі де талқыланып жатқанын жеткізді. Виктор Ваташко, Хамза Нұрпейісов, Мадина Ерқызы, Алау телеарнасы. Қостанайда 58 жыл бойы күрделі жөндеу көрмеген нөмірі 122-ші білім ордасында ағымдағы жөндеу жұмыстары жүргізілді. Алайда мектептің есік терезелері ауыстырылғанымен жауапты мердігердің берілген жұмыста уақытылы орындамағаннан жылу тартқыш радиатор орнатылмаған. Жаңа оқу жылының басталуына дейін мәселе шешіледі ме? Толығырақ әріптесін Дәуіт Байғанус сөйледі. Бұл оқу ордасы 1965 жыл салынған. Мектептің қазіргі көрінісі көңіл қуантарлық жағдайда емес. Биыл ағымдық жөндеу жұмысына облыс бюджетінен 18 миллион теңге бөлінген. Бүгінде мектептің шатыры және есік терезелері ауыстырған. Алайда білім бөлімі басшысының айтуынша жұмыстар толықтай аяқталмай отыр. На сегодня завершены практически. Бүгінде жөндеу жұмыстарының барлығы дерлік аяқталған. Тек қана жылу жүйесін тарататын радиаторлар ауыстырылмаған. Бұл жауапты мердігердің берілген тапсырмаға салғырт қарауынан. Бүгінде мектеп басшылығы мердігермен келісім шартты бұзып, оны сотқа беріп отыр. Мектеп директорының айтуынша, радиаторларды ауыстыру жұмысы өткен жылдарда жүргізілген. Биыл жоспар бойынша жөндеу тек 3-ші қабатта өткізілетін болады. Оқу жылының басталуына дейін мердігер табылмаса, тиісті жұмыстар оқу барысында да жүре береді деп отыр жауаптылар. Даже если затянется этот процесс. Егерде жөндеу жұмыстары кешіктірілсе, ол оқу процесіне еш әсерін тигізбейді. Өйткені біз ағымдық жөндеу жұмысынан сонда оқыған болатынбыз. Қазір жылу жүйесі толықтай жұмыс жасап тұр, ешқандай ақау жоқ. Бүгінде күрделі жөндеу жұмысына жобалық сметалық құжаттар тапсырылуда.
15 тамыздан бастап тиісті жұмыстар қолға алынған. Сметалық жұмыстарды тапсыру 5 айға жалғасады деп отыр жауаптылар. Алайда мектептің күрделі жөндеуі кем дегенде 2 жылға созылмақ. Виктор Ваташко, Алексей Краснов, Дәуіт Байғоныс, Алау телеарнасы. Автокөлік салығын белгісіз себептермен төлемегендер жазаланды. Жалпы жыл басынан бері 2 автокөлік айып тұрағына тоғытылған. Қазіргі уақытта салық бойынша борышкерлер 5000-ға жуықтайды. Арнайы рейд барысы қалай өтті? Сюжеттен көрейік. Қостанай қаласының кірістер бөлімінің қызметкерлері салығын төлемеген автокөлік иелеріне рейд жүргізіп, көше кезуге мәжбүр. Өйткені салығын төлемегендердің қатары қалың, жалпы шамамен 5000-ға жақын, ал олардың берешегі 82,5 миллионға жуықтайды. Бұл көрсеткіштің 53,5 миллионы төленбеген көлік салығы. Рейдтік шараға салық қызметкерлерімен қатар сот орындаушыларымен полиция қызметкерлері атсалысты. Было уже остановлено с начала года 3. Жыл басынан бер борышкерлердің 3 автокөлігі айып тұрағына тоғытылды. Салық берешегін төлеген сон автокөлігін қайтарып алады. Бұдан бөлек 4 жүргізушіге қатысты өндіріп алу шешімі шықты. Оған қоса 2 тәулікке қамауға алу қарастырылды. Рейд барысында 1 автокөлік айып тұрағына тоғытылды. Көлік иесі салығын төлеуге ұмытып кеткенбіз. Прокуратура қызметкерлері мұндай рейдтік іс-шара оң нәтиже беріп келеді дейді. Когда у должника имеется автотранспортное средство, бұл өте тиімді. Рейд барысында салығы барлардың автокөлігі айып тұраққа жіберіледі. Көлік иесі сәйкесінше айып тұраққа көлігі бармас үшін бірден төлем жасайды. Қаңтар айынан бері осындай шаралар өтіп, соның арқасында мемлекет кірісіне 100 миллион теңгеден астам қаржы жиналды. Салық органдарына және Қостанай облысы бойынша ішкі істер бөлімінің сергек базасына жаңа ақпараттар келіп түседі. Онда автокөлік бойынша борышкерлер туралы ақпарат ай сайын жаңарып отырады. Соның арқасында 47 көлік ұсталып, қожайындары 600 мың теңгеден астам қарыз өтеген. Виктор Ваташко, Аслан Бехмет, Алау телеарнасы. Енді студенттердің жатақханада тұру ақысы мемлекет тарапынан субсидияланатын болады. Мұндай жеңілдік ата-анасынан айырылған және мүгедектігі бар білім алушыларға жасалып отыр. Жаңа оқу жылы қарсаңында президенттік тапсырмаларын орындау аясында үкімет тиісті қаулы қабылдады. 1 қыркүйектен бастап өтемақы төлене бастайды. Енді ата-анасынан айырылған және мүгедектігі бар студенттердің жатақхана шығынын мемлекет төлейді. Мұндай жеңілдікті жоғары оқу орындары мен колледж студенттері бірдей пайдалана алады. Өтемақы сомасы жылына 29 айлық есептік көрсеткішті құрайтын болады. Наконец, прошлого учебного года. 2022-2023 оқу жылының аяғындағы мәліметке сәйкес, өңірде 194 студенттің мүгедектігі бар. 304 ата-анасынан айырылған студенттер болса, 287 ата-ана қамқорынсыз қалған. Заңдағы өзгерістер қабылданған жағдайда ең алдымен осы студенттерге бағытталмақ. Алайда білім басқармасының айтуынша, облыста бұл мәселе аса өзекті емес, себебі барлығы 33 колледждің 21-нің өз жатақханасы бар. На данный момент вопрос субсидирования в области. Бүгінде Қостанай облысының студенттері бұл субсидия қаражатына мұқтаж емес, себебі жатақхана саны жеткілікті. Оған қоса орындар ең алдымен әлеуметтік осал топқа жататын отбасынан шыққан студенттерге беріледі. Оның ішінде осы 2 категорияда бар. 2021 жылы Қостанай қаласында бірден 2 жатақхананың құрылысы аяқталып, қолданысқа берілді. 750 орындық нысан бұл мәселені айтарлықтай жеңілдетті. Ал 2027 жылы тағы 500 адамға шақталған жоғары политехникалық колледж жатақханасының құрылысы басталмақ. Хамза Нұрпейісов, Нұрдәуле Абдуахит, Мадина Ерқызы, Алау телеарнасы. Тобыл-Торғай өңірінде ұлттық өнердің шырағын сөндірмегелі жатқан қол алтын азаматтарымыз арнайы орталыққа мұқтаж. Бүгінде олар жалғалатын орындарда еңбек етуде. Ұлттық болмысымыз жерде қалмасын десек, бізге қолдау керек дейді қол өнер шеберлері. Қостанайда қол өнершілер жеткілікті. Тиіз басу, қамшыру, крем тоқу, әшекейлер, киіз үй жасайтын қас шеберлер бар. Енді қол өнер орталығы ашылса екен дейді олар. Өкініштісі, қазір әркім өз алдына кішкентай ғана шеберхананы жалғалып жұмыс істеуде. Солардың басын қосатын орталық керек. Оның бізге пайдасы мол болар еді деген пікірде шеберлер. Бұл ұсыныстың ескерілгенін айтады мәдениет басқармасы өкілдері. Облыс әкімінің орынбасарында Ринат Закиұлында да болды. Бірнеше ғимараттарды байқастырып, нетіп шешіледі деп қазір айта алмаймын, но бірақ сол сұрақ қарастырылды. Сонда сіздерде сондай мүмкіндік болады. Орталықтың жоқтығы өз алдына бөлек мәселе. Шеберлерді толғандыратын кезекті түйткіл жұмысқа қажет станоктардың жарамсыздығы немесе мүлдем болмауы. Бұл мәселені қазақ өнер ұлттық қауымдастығы арқылы шешуге мүмкіндік бар екенін айтады қолдау көргендер. Тура менде сондай сұрақ мазалаған. Менде ешқандай станок, пеш, ондай ештеңе болған жоқ. Бірақ осы қазақ өнер шеберлері орталығына келген кезде маған қанша станоктар, пештер сол жағынан жағдай қарастырылды. Егер Қостанайда осылай қазақ өнер орталығының
ашылатын болса, сізде ол мәселе шешіледі деп ойлаймын. Ең алғаш осындай қолөнер орталығы Алматы қаласында ашылған екен. Олар былтыр мемлекеттік стандартизациядан өтіпті. Осындай орталық барлық облыста ашылсын деген премьер-министрдің қаулысы да шыққан. Құптарлық іс. Ал қол өнершілерінің орталығы Қостанайда қашан, қай жерден ашылары әлі беймәлім. Оны уақыт көрсетеді. Нұрдәулет Әбдуахитов, Айдын Шайкенов, Алау телеарнасы. Биыл Қостанай қаласының құрылғанына 144 жыл, облыс тұрғындары айтулы мейрамды кең көлемде атап өтіп жатыр. Қала күнін мерекелеу қарсаңында орталық алаңда Open Air фестивалі, Book Fair 2023 кітап көрмесі тұрғындармен қонақтар назарына ұсынылды. Мереке қарсаңында ұйымдастырылған шараға қатысып, халықтың көңіл күйін біліп қайтқан тілшіміз Қаракөз Мақатова тарқатады. Жыл сайын ерекше ауқымда тойланатын қала күні биылда қостанайлықтарды қуантып жатыр. Іс-шараны негізгі мақсаты қала тұрғындары мен қонақтарының мәдени көкжиегін кеңейту. Қазақстанның түкпір-түкпірінен жиналған қылқалам шеберлері мен қолөнер суретшілері ашық аспан астында өз жұмыстарын таныстырып жатыр. Сезімнің күйін шайқаған. Орталықта көздің жауын алар түрлі киіз үйлер тігілген. Мұнда кәсіби шеберлер ұсынған суреттер, тоқыма кілемдер, ағаштан жасалған бұйымдары бар. Қала күніне орай ұйымдастырылған Open Air Art фестиваль көрмесінде Алматы, Орал, Қызылорда, Қызылжар қалаларынан келген қолөнершілер мен жергілікті шеберлер бас қосты. Облыстық өлкетану музейінің директоры Батырхан Жұмабайдың айтуынша, кең көлемдегі іс-шара қаламызда алғаш рет ұйымдастырылып отыр. Қала күніне осындай, яғни тек қана суретшілер емес, қылқалам шеберлерімен бірге қол өнершілерді. Бүгінгі таңдағы олардың жаңағы жасап жүрген дүниелерін біріктіріп, осындай ашық алаң астында халыққа ұсыну. Іс-шараны ұйымдастырудағы негізгі мақсат шеберлердің өзара тәжірибе алмасу мен ұлттық өнердің дамуына жағдай жасау, қазақтың қол өнерін қайта жаңғырту, әлемдік деңгейге шығару. Осыған орай Алматы қаласынан арнайы үш қол өнер шебері келді. Көздің жауын алар жұмыстардың қатарында қыш құмыралар, зергерлік бұйымдар бар. Біз осы жерде кешеден бастап жергілікті шеберлермен жұмыс жасап, мастер-класстар өткізіп, осы қолөнерді қалай дамытудың қыр-сырын бірге талқылап, көмектесуге өзіміздің тәжірибемізбен бөлісудеміз. Ал сети орталықта Қостанай Book Fair шарасының салтанатты ашылуы өтті. Ұйымдастырушылардың айтуынша, өткен жылы кітап жәрмеңгесі қала тұрғындарына ыстық ықыласын тудырған. Сондықтан биыл бұл дәстүр қайта жалғасын тауыпты. Бүгін қаламызда үлкен мереке, жәрмеңке екінші жыл қатарынан өткізіліп жатыр. Өткен жылы қаламызға 5 баспа келсе, биыл Алматы, Астана, Қарағанды, Шымкент, Қостанай қалаларынан 9 баспа қатысып жатыр. Мұнда балаға да ересек, оқырмандарға да ғылыми көркем публицистикалық алуан түрлі тақырыптар үздік әдеби басылымдар ұсынылған. Қала тұрғындары мен қонақтар қалаған кітаптарды жәрмеңкеде сатып ала алады. Так как Қостанай такой большой мероприятие. Кітап оқуды барлығының жаны сүйеді. Бүгін Қостанайда айтулы мереке болғандықтан кітап жәрмеңкесіне қатысуға қуанышпен ниет білдірдік. Ұйымдастырушылардан өзге мереке тұрғындардың да көңілінен шығып жатыр. Айта кететін жайт, қала күніне орай өткізілген іс-шара екі күнге созылады. Нұрдәулет Абдухитов, Виктор Ваташка, Қаракөз Мақатова, Алау телеарнасы. Қостанай қала күніне орай тобыл клубының ойыншылары жеңіс сыйлады. Матчтан кейінгі пенальти сериясы Еуропалық конференциялар лигасының плей-офф кезеңіне қостанайлық футболшылар жеңіс тұғырына шықты. Үшінші іріктеу кезеңінің екінші жауапты кездесуі Еуропалық клубтың футбол лигасының үшінші деңгейі Ирландияның Талла қаласындағы стадионда өтті. Дерри Сити клубының командасымен матчтың негізгі уақыты алаң иелерінің пайдасында 1-0 есебімен аяқталған болатын. Олар 15 минутта пенальтимен гол соқты. Екі матчта есеп тең болды. Қосымша уақыт ойнауға тура келді. Онда жеңімпазда анықталмады. Бірақ пенальти сериясында сәттілік қостанайлықтардың жағында болды. Қазақстандық клубтың қақпашысы бүгін туған күнін атап өтіп жатыр. Иван Коновалов екі пенальтиді ойнады. Нәтижесінде тобыл конференция лигасының плей-офф кезеңіне өтті. Енді олар 24 және 31 тамызда Чехиядан келген Виктория Пальзеге қарсы ойнайды. Отшашу шақырылған қазақстандық және шетелдік жұлдыздар кітап көрмесі және түрлі алаңдардағы концерттік бағдарламалар. Ертең 19 тамызда қостанайлықтар қаланың туған күнін атап өтеді. Облыс орталығында биыл 144 жыл тойланады.
19 тамызда Тәуелсіздік және Гоголь шекарасындағы Алтынсарин көшесі жабылады. Сондықтан автобустар маршрутты өзгертеді. Бұл ретте қоғамдық көлік түнгі 12-ге дейін жүретін болады. Мерекелік шаралар таңертең қала орталығында облыс әкімдігінің алдындағы алаңда, орталық саябақта және сити орталығында басталады. Қала тұрғындарын концерттік бағдарламалармен, көрмелермен және театрландырылған қойылыммен қуантады. Іс-шараларды өткізу уақыты мен орны көрсетілген толық ақпарат alaw.kz сайтынан таба аласыздар. Кешкі бағдарламаның салтанатын ашу сағаты 19:45-те өтеді. Қостанайлықтарды облыс әкімі құттықтайды. Кешкі 9-да танымал жұлдыздар Джек Калев секілді шақырылған әртістердің қатысуымен мерекелік концерт басталады. Мерекелік отшашу түнгі сағат 23:00-ге жоспарланған. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легосымен тәмәм. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.